Ассалаумағалейкум. Кеше мен со ютубты қой деп едім, болмай қалды. Бір жақсылық көрсең, бірдеңе көрсең, бір тиктокпен бөлсе, неменен ютубпен бөлсетін бір не бар еді. Әдет болып кеткен, сол әдеттен айырыла алмай жатырмын. Бір жақсы жаңалық көрсем, соны бір халықтың есіне салып, фонограммщиктер қоқаңдап жатса, сол қоқаңдаған фонограммщиктерді орнына қойғым келіп, сөйтіп арқам қосып тұратын. Жазықсыз қазақты алдап жатса, жазықсыз еліме біреулер бірдеңе жасап жатса, қалай тұрасың еді? Айтпай. Енді айтайын дегенім, Дубайға Иран ба біреулер бомба тастапты. Назарбаев инфаркт құлап қалды. Оның Иран ба бомба тастаған ғой. Назарбаевтың жүрегі ұстап қалды. Оның қасында 2-3 депутаттар бар ғой. Ол бір үлкен общежитиені сатып алған ғой. Қазақстанда сонда жаңа не болмайтын. Путиннен қорыққаннан барлығы Дубайға қашып не қылған ғой. Енді Дубайды бомбалап жатыр. Бәленбай миллиард енді неде қалады? Дубайда. Сорлы. Мен айттым ғой сендерге, айттым ғой. Өзге елдің боғын жегенше, қазақта бұрын айтып кеткен ғой, өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан болды. Енді ана Дубайды атқылап жатыр енді. Енді мына біздің депутаттардың барлығы сол жақта қазақский микрорайон бар екен, миллиардерлердің микрорайондары бар екен, сорлы. Соларға енді бомба түседі енді. Енді солар қылқылдап қашады, Қазақстанға келу мүмкін. Қазақстанға келмейді ол. Путиннен қорқып, барлығы жаңағы не қылып еді. Дубайға қашып еді. Бір Путиннен қорқып, сорлы. Россиядан қорқып қашты ғой бәрі. Россияң бытшыт болып жатыр. Енді не істейді? Дубай битейді ғой. Альхамдулиллахи деген Дубайдың жаңа несі, президенті кімге? Назарбаев қайтады. Мә саған бәленбай миллиард долларны. Пошел, ты знаешь куда. Керек па үйіңді көтеріп алып кет дейді ғой. Сосын не қылады? Самолеттен бір-екі кірпіш тасый ма бері қарай? Сорлы, ұрлықты бұл қорлық деген осыны айтқан. Енді Дубайдағы Қазақстанның жалмауыздары Қазақстаннан бәленбай миллиард алып қашқан жалмауыздар енді сүмірейіп, тесік қалтасы тесік, жыртық шалбарменен жағына гранат, мына жағын Иранның бомбасы айырып кеткен, мына жағын Израильдің бомбасы айырып кеткен, жағы айырылып инвалидтерді енді Назарбаевтың кландарын енді біздің Қазақстан емдейді енді. Ал енді қызықтың көкесі басталады. Енді Қазақстаннан қашқан жалмауыздар, имамдар бар. Бисмилля Аллаху, не дейді? Альхамдулиллаху, не дейді жағы? Машалла, машалла. Артына жаңа несі қашқан кезде артына жаңа паранжасы ма, анау несі желбіреп, артынан мынау желбіреп. Енді қызықтың көкесі басталады енді.
Енді машалла деген ұзын сақал қысқа балақтар қайда қашады енді? Барыңдар енді соғысыңдар бар. Сорлылар. Қай жерден олар ойлады ғой. Қазақстанда соғыс болып кетеді, Қазақстанда бандит. Қазақстанда өздері біледі ғой, Қазақстан қай жерде бандиттердің жиналған жері. Ар жақтан Қытайдан қорқып жатыр, мына жақтан Россиядан қорықты. Жинаған байлықтарының бәрін алып, гүл болмасаң біл бол, біл болмасаң гүл бол, бірдеңелерді айтып қашты ғой. Енді Тоқай қайда барады? Біздің мына Тоқай қайда барады? Қайда қашады енді? Ешкімнің Қазақстанда қалғысы жоқ. Шашымды қайырып қояйын ертең. Сорлылар. Енді Дубайды енді полностью жарса, әдемі болар еді. Біздің Дубай уже Қазақстанның, Дубайда жарты біздің Қазақстанның қайсы Қарағандыны тұрғызатын ақша жатыр. Бүкіл Қарағандының қаласы тұрып кететін ақша жатыр. Біздің байлықтарымыздың бәрі Дубайда жатыр. Ана Назарбаевтың кландарының барлығы алып қашты. Қорыққанға қос көрінеді деген. До свидания, Назарбаев, до свидания болайын деп тұр енді. Ал енді қызық басталады.